Мамыр айынан бастап, әр ауданнан келген механикалық бригадалар тасқын салдарын жоюмен айналысты. Жамбыл ауданнан келген мамандар Петропавлда су астында қалған үйлерді жөндеу жұмыстарын толығымен аяқтаған. Қазіргі уақытта апатты деп танылған 79 нысанның 11-ін сүру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Былғары зауыты кентінде 3 мамырдан Жамбыл ауданынан келген механикалық бригада жұмыс деп жатыр. Олар бүгінде жөндеу жұмыстарын толығымен аяқтаған. Ендігі кезекте тек қыркүйектің біріне дейін жарамсыз деп танылған 11 үйді бұзып, қоқыс полигонына шығару қалған. Чайкин 17-де Б мекен жайында орналасқан бұл үй біздің ең соңғы жөнделген үйіміз болды. Мех бригада 106 үйге жауапты болған. Оның 26-сын қайта қалпына келтіруге болады деген шешім шығарылды. Біздің мамандар барлық үйді жөндеп көмектесер еді, бірақ үй иелері өздері бұл жұмысты атқарамыз деп шешті. Сонымен 14 үйді жөндеп тапсырдық. Енді тек жарамсыз деп танылған үйлерді бұзу керек. Бұл жұмыстардың барлығына 15 техника жұмылдырылды. Игорь Калмыков 2016 жылдың ақпан айында жаңа үйге көшіп келген. 2017 жылы бірінші рет үйлеріне су кірген. Сол жылы қаты шығын болмаған. Сәуірдің 13-інде үйлерін екінші рет су басып, ол шатырына дейін көтерілген. Үйді жөндеу жұмыстары 19 миллион теңгеге бағалаған. Ну, здесь ребята пришли. Жігіттер су аздап кете бастағанда бірден келіп үйді жөндеуге кірісіп кетті. Бір айдың көлемінде үй кептірілді. Кейін есік, терезе, еден барлығын ауыстырып, жексенбі күні үйім дайын болды. Енді қалған жұмыстарды өзіміз жалғастыра береміз. Жалпы Жамбыл ауданынан келген механикалық бригадаға алғысым шексіз. Мен жұмыстарына ризамын. Айта кетейік, Жамбыл ауданынан келген механикалық бригада осы уақытқа дейін 24 000 тоннадан астам қоқыс шығарған. Дариға Қуаныш, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.